Сәлем, достар, менің арнама қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздермен осындай өте ерекше әліспен қайнап тұрған суда осындай сұрты қыттырлақ, іші жұмсақ болып шығатын, өте оңай, қол жетім заттардан дайындалатын нандың рецептімен бөлісетін боламын, достар. Менмен бірге сіздерде жасап көріңіздер. Қараңыздар, өте жұмсақ болып шығады. Бетіне жұмыртқа жақпасаңыздар да осындай сап-сары күшті болып шығады. Бізге керегі жылы сүт, және жылы су, тұз, дрож, құмшекерімізді салып, жақсылап араластырамыз. Оның үстінен онымызды салып, қолымызбенен қамыр илейміз. Және осылай қамыр илеп жатқан кезде үстінен сұйық майды құйып жібереміз. Содан соң барлық онымызды салып, жұмсақ етіп қамыр илеп, осылай қамырымыз пайда болуы қажет, бетін салафанмен жауып, сыртын жылы етіп орап, 2-3 сағатқа қалдырамыз. Бізде 3 сағат өтті, қамырым осылай өте керемет күшті болып көтеріліп шықты. Енді кішкене ғана онымызды сеуіп, қамырымызды орналастырып, 6 бөлікке бөліп шығамыз, достар. Теңде етіп бөліп аламыз барлығын. Одан соң қолымызбенен осылай домалақ етіп дайындап аламыз қамырларымызды. Алдын ала қайнап тұрған суда қамырларымызды саламыз, достар. Бір бетін 1 минут, екінші бетін тағы да 1 минут пісіріп аламыз екі жағынан. Осылай 1 минут қайнағаннан соң келесі бетіне ауыстырамыз. Тағы да 1 минут ұстап, қамырларымызды суымыздан шығарып аламыз. Және қалған қамырларымызды дәл осылай жасаймыз. Табамызды майлап аламыз, және қамырларымызды осылай орналастырып шығамыз. Осылай пышағымыздың көмегімен қамырларымызға тілімдер жасаймыз. Өзіңіздің қалауыңыз бойынша жасасаңыздар болады, және бетіне мат немесе күнжут сепсеңіздер болады, достар. Ешқандай жұмыртқа жақпаймыз, және алдын ала қызып тұрған пеште 220 градуста 15-20 минут пісіріп аламыз. Қараңыздар, достар, 15-20 минуттың ішінде осылай үлпілдек жұмсақ болып көтеріліп шықты. Сіздер де жасап көріңіздер, барлықтарыңызға ас болсын. Менің арнама жазылып, лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыздар, достар.